Каналға шыққан жаңа видеоларды өткізіп алмау үшін каналға тіркеліп, және қоңырауша белгісін міндетті түрде басып қойыңыз. Информатика пәнінен 90 бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалар. 11-ші сынып, қоғамдық гуманитарлық бағыт. 2-90 бойынша жиынтық бағалау тапсырмалары. 1-ші тапсырма: кестеде берілген тұжырымдар виртуалды немесе кеңейтілген шындыққа тиісті екенін анықтаңыз, жауапша қойыңыз дейді. 1-ші бағанда тұжырымдар берілген, 2-ші, 3-ші бағанда виртуалды шындық және кеңейтілген шындық екені таңдалатын орын берілген. 1-ші тұжырым: шынайы әлемнен компьютерлік әлемге апарады. Бұл виртуалды шындыққа жатады. 2-ші тұжырым: шынайы өмірдің қоршаған ортасын цифрлық ақпаратпен жақсартады, яғни бұл кеңейтілген шындыққа жатады. Нысан мен компьютер немесе мобильді телефон арқылы өзара байланыса отырып, өз әлеміміз туралы хабардар боламыз. Бұл да кеңейтілген шындыққа жатады. Басқа әлемге толығымен өткенімізді сеземіз, яғни бұл виртуалды шындыққа жатады. 2-ші тапсырма: төменде берілген цифрлық шындық түрлерінде қолданылатын құрылғыларға мысал келтіріңіз. Виртуалды құрылғылар және кеңейтілген құрылғылар. Виртуалдыға шлем, арнайы көзілдіріктер жатқызуға болады. Кеңейтілгенге мобильді телефонды жатқызамыз. 3-ші тапсырма: берілген ұғымдардың мақсатын анықтаңыз. Виртуалды шындық және кеңейтілген шындық. Виртуалды шындық толығымен жұмыс жасайтын және компьютерді басқаратын өз шындығын жасайды. Кеңейтілген шындық дегеніміз сандық суреттер, графика немесе сезім сияқты виртуалды компоненттерді қосу арқылы тәжірибені арттырады. 4-ші тапсырма: виртуалды ойын ойнау әсерінен адамның психологиясына төнуі мүмкін екі қауіпті анықтаңыз дейді. Яғни осыларды анықтап, қандай екенін жазуымыз қажет. Виртуалды ойын ойнаудың ең басты қауіпі, шынымен де ол бағыттан адасу, яғни адам виртуалды өмірде немесе шынды өмірде жүрген ажыратуын қиындатып алады, яғни оны дезориентация дейді, яғни сондай дезориентация әсерінде болады. Бұл ең басты қауіп деп айтсақ та болады. Содан кейін виртуалды ойын ойнайтын балалардың көбінде мінезінде өзгеру пайда болады, яғни олардың мінездерінде дөрекілік пайда болады. Яғни адаммен қарым-қатынас азайған сайын, ол өзі дөрекі сөйлейтін адам қатарына жата бастайды. Содан кейін виртуалдағы ойын ойнайтын адамдар, ол өз бір әлемі болады. Виртуалды адамдармен қарым-қатынасы азайғаннан кейін және виртуалды өмірдегі қиындықтар немесе соның барлығының әсерінің қаупінен жүйке жүйесінде ауыртпалық пайда болуы да мүмкін. 5-ші тапсырма: виртуалды ойын ойнау әсерінен адамға физикалық тұрғыдан төнуі мүмкін екі қауіпті анықтаңыз дейді. Яғни физикалық тұрғыдан алатын болсақ, күні бойы виртуалды ойын ойнайтын адам ол бірден ең басты қауіп көздің көруі нашарлайды. Яғни ол мониторға өте жақын отырады, оны бақыламайды, өзі ішіне кіріп кетердей болып отырады. Соның өте жақын отырғанының кесірінен және көзге күні бойы отырудың арқасында ол нагрузка түсіреді, яғни салмақ түскен соң көздің көруі сәйкесінше нашарлайды. Көздің жанарына әсер етеді, яғни ол көз жанары құрғап қалады және құрғап қалған кезде ол көз жанарының жыртылып кетуіне дейін әкеледі. Сонымен қатар компьютердің алдында үнемі отырған адамның бас айналуы мүмкін, жүрегі айнуы мүмкін және үнемі ешбір басқа нәрсеге көңіл бөлмей сонда отыра берсе, ішіне кіріп кеткендей болып, онда ол даже есінен тануға дейін барады. Келесі тапсырма: панорама құрудың дұрыс ретін анықтаңыз дейді. Яғни панорама құру үшін бізде командалар берілген және рет берілген. Конвертация, суретке түсіру, желімдеп жапсыру. Яғни осы панораманы түсіргеннен кейін жалпы қалай ретімен қолданады. Алдымен не істеу керек? Алдымен адам суретке түсіреді, содан кейін оны желімдеп жапсырады, әр бөлікті жеке-жеке түсіріп алғаннан кейін, содан кейін оны конвертация жасайды. Соны панорама ретінде құрап шығарады. Келесі тапсырма: 3D панораманы желімдеп жапсыру келесі қадамдардан тұрады дейді. Import, Stitch және Crop. Import үшін орындалатын команданы анықтаңыз. Import үшін орындалатын анықтама ол New Panorama from Image командасын таңдап алып, суреттерді жүктеу, яғни импорттау. Келесі тапсырма: 3D панораманы
конвертациялау командасын анықтаңыз дейді. Конвертация жасау үшін export to disk таңдаймыз, содан кейін сол жерде save деген команданы таңдаймыз. 8-ші тапсырма 3D панораманы құру үшін суретке түсіру кезеңінде орындалатын әрекеттер ретін анықтаймыз. Бірінші бағанда әрекеттер берілген, екіншіде ретін көрсетуіміз қажет. Яғни бірінші әрекет түсірілім жасау үшін орынды таңдаңыз және болашақ панорама ортасында фотоаппарат бекітілген штативті орналастырыңыз. Одан кейінгі әрекет төменгі, ортаңғы және үстіңгі жолдарды ретімен, содан кейін аспан мен төбені түсіріңіз дейді. Үшінші әрекет түсірілімді штативтің астындағы жерді және еденді суретке түсіруден бастаңыз. Яғни ретіне тоқталатын болсақ, онда бірінші түсіретін орынды таңдау керекпіз. Яғни болашақ панорама жасайтын жерде штативті орнатып, бұл яғни бірден білініп тұр, шо бірінші қадам екен. Келесіде оны орнатып болғаннан кейін біз штативті қай панораманы түсіретін жерімізді анықтаймыз, штативті қоямыз, фотоаппаратты орнатамыз. Содан кейін бірден штативтің астын, яғни төменгі жақты еденді суретке түсіріп бастаймыз. Содан кейін барып оның ортаңғы және үстіңгі жолдарын, содан кейін барып жоғары қарай көтеріп, аспан немесе төбені түсіреміз. Яғни, ретіне келетін болсақ, бірінші жол 1, үшінші қатарда екінші жол, екінші ретте орындаймыз, және ортасындағы үшінші ретте орындаймыз. 9-ші тапсырма, stitch қадамында орындауға болатын екі әрекетті анықтаңыз дейді. Біріншісі projection бөлімінде қажетті проекцияны таңдаймыз. Ал екіншісі orientation бөлімінде берілген 3 параметрді баптауымыз қажет. Егер видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.